8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне орай мерекелік концерт өңірімізде өтті. Шарада әлеуметтік қызметкерлер марапат алып, жергілікті өнерпаздар өнер көрсетті. Нәзік жандылардың мерекесіне орай қарттар үйінде кеш ұйымдастырылды. Концерт театр өнерпаздарының орындауындағы анашым әнімен басталды. Оған қоса өнерпаздар поэзия оқып, барлық аруларды мерекесімен құттықтады. Менің жалғыз қалуым мүмкін емес. Жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының ұйымдастыруымен әлеуметтік арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсететін мекемелердің қызметкерлерін марапаттау рәсімі өткізілгелі жатыр. Жалпы мақсаты 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күніне орай мүгедекті болған жандар мен жалпы үлкен күрделі жұмыстың аясында жұмыс жасап жүрген қызметкерлерді 8-ші наурыз аясында мерекесімен құттықтау және марапаттау. Мүгедектігі бар балалар, сондықтан біз қай кезде де солардың көңілін көтеру үшін, рухани азық беру үшін қай кезде де біз мәдени шараларға тартамыз. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының өкілдері барлық аналарды мерекесімен құттықтап жылы лебізін жеткізді. Оған қоса шарада арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін мекемелердің мамандары марапатталды. Алысқа бөленгендердің қатарында медбикелер, тәрбиешілер, бас есепшілер де бар. Бұл тек қана біздің бір орталығымызда өтіп тұрған іс-шара, біздің барлық басқа бөлімдерімізде, басқа орталықтарымыздың барлығында да осындай мерекелік іс-шаралары өтіп жатыр. Барлығы көңіл-күй сыйлау, осы әлеуметтік саладағы өзіміздің мамандарымыздың еңбегін елеп ескеру бағытында жасақталып жатқан іс-шара. Мен өзіме берген осындай мүмкіндікті пайдалана отырып, мынау өзіміздің Маңғыстау облысындағы барлық арулар мен қыздарды, әжелеріміз бен аналарымызды мына келіп жеткен мерекемен құттықтағым келеді. Отбастарына амандық, аспандарына ашық және етіп жатқан еңбектері өсіріп отқан ұл қыздарының бақытын, қызығын көрсін. Еңбекқор адал қызметкер. Айта кетейік, марапатталған нәзік жандылар арасында алтын және күміс алқа иегерлері бар. Шара барысында ата-әжелерімізге тек мереке кезінде емес, күнде көңіл бөлу керек дейді ұйымдастырушылар. Сағира Өтепқызы, Аружан Сесен, Нәдіржан Спандияр, Дидар.